Ресей мен Украинадан енгізілген құс еті арзан болғанымен денсаулыққа зиянды. Сәйкес мәлімдемені бүгін Ұлттық кәсіпкерлер палатасында өткізілген баспасөз мәслихатында Қазақстан құс өсірушілер одағының президенті Руслан Шәріпов жасады. Одақ қазақстандықтарды сырттан енгізілетін құс етінің арзан бағасына қызықпай, сапасы жоғарғы отандық өнімдерді тұтынуға шақырады. Үш апта бойы еліміздің ірі қалаларында жүргізілген сараптама нәтижелері Ресей мен Украинадан енгізілген құстың етіне су немесе арнайы тұздық егілгенін көрсетіп отыр. Бұл еттің салмағын 40-100 пайызға дейін ұлғайтып, оны арзан бағамен сатуға мүмкіндік береді. Сараптама нәтижелері Ауыл шаруашылығы министрлігіне және Ұлттық палатаға ұсынылған. Құс өсіру саласын құтқарып қалу үшін үкімет тиісті шаралар қолдану керек дейді одақ президенті. Айта кетейік, Қазақстан құс өсірушілер одағының құрамына 103 ұйым, оның ішінде 58 құс фабрикасы кіреді. Тек жыл басынан бері елімізде 5 миллиардқа жуық жұмыртқа және 180 мың тонна құс еті өндірілген. Ресей рублінің девальвациясы отандық құс өнімдерінің сатылуына кері әсерін тегізіп жатыр. Бүгінде еліміздің құс фабрикаларының қоймаларында 12 мың тоннадан астам құс етімен 56-57 миллион жұмыртқа жатыр. Біз мұның бәрін сата алмай отырмыз, өйткені нарықта Ресей Федерациясы мен Украинаның өнімдері қаптап кеткен. Оған қоса контрабандалық Қытай құс өнімдері де пайда болды. Ол бізге Қырғыз елімен Ресей арқылы жеткізіліп отыр деген болжам бар.